Сәлем достар, менің балам бүгін борщ жемеймін деп айтып жатыр. Менде тоңазытқышта қатырып қойған мантыларым бар еді. Алдыңғы тамақтан қалған еді мантыйым. Соны балаларыма пісіруге әзірлеп жатырмын. Ең бірінші біз сарымсақты қуырып аламыз. Сарымсақты қуырып алғаннан кейін ішіне дәмдеуіштерді қосасыздар, тұз, бұрыш, өзіңіз қалауыңыз бойынша. Үстіне су құясыздар да оны қайнатасыздар. Су қайнағаннан кейін үстіне мантыларыңызды саласыздар. Қақпағын жауып, баяу отта 45 минутта пісіріп аласыз. Өте дәмді және де паровой манты сияқты күшті болып шығады. Жасап көріңіздер. Егер сіздерде мен сияқты манты барған жуғыңыз келмесе, онда мантыды таппада пісіріп көріңіздер. Өте дәмді болады. Дайындап көріңіздер. Рецепті описаниеда қалдырамын. Жасау жолы видеода тұр. Ал сіз видеоны түсірген кезде осы телефон өзінде, айфон өзінде диктофонды редактировать етуге жасауға болатынын біліп едіңіз. Мен бұны қазір біліп жатырмын ғой. Қаншадан бері осы записьтарымды диктофон арқылы жасадыңыз, то есть осы жаңағы аудио записьтар арқылы. Ал сіз видеоны түсірген кезде осы телефон өзінде, тоғысыңызды реттеуге болады екен. Редактировать етуге жасауға болатынын біліп едіңіз. Мен бұны қазір біліп жатырмын ғой. Қаншадан бері осы записьтарымды диктофон арқылы жасадыңыз, то есть осы жаңағы аудио записьтар арқылы. Оказывается, можно осы телефон өзінде дауысыңызды өзгертіп, дауысыңызды реттеуге болады екен. Бірге көрейік. Мантым дайын болды, өте дәмді болды. Даже 45 минут емес, 20 минутта жеткізді. Мен жетім кезінде бастадым істеп дайындап, плюс-минус бір 15-20 минут болды. Пісті, дайын болды, күшті болды, су бәрі кетті, майы ғана қалды. Сарымсағымен бірге жасап көріңіздер. Күшті.